Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер. Менің каналыма хош келдіңіздер. Мен бүгін қытырла қияр жауып көрсететін боламын. Алдын ала қиярларымызды 4 сағатқа суға салып қойып, жақсылап жуып аламыз қыздар. Банкаларымызды парит етуге қақпақтарымызды, суларымызды дайындайтын боламыз. Қақпағымызды салып, банкамызды парит етеміз қыздар. Молынан қайнаған су қайнатамыз. Банкаларымызды парит етіп болып, укроптарымызды салып шығамыз. Бұларды да тап-таза қылып жуып саламыз қыздар. Қияр деген міншіл болады, соның үшін барлығын таза қайта-қайта жуу керек. Қызыл, ащы, острый перецімізді турап, дәл осылай. Егер майда болса, бүтіндей салсаңыз болады. Менікі ірі болғандықтан кесіп салдым осылай. Әр банкаға бір кусоктан. Лавровый жапырақтарымызды саламыз қыздар. Әр банкаға 2-3 штуктан. Қара домалақ перецімізді 10-15 штуктан әр банкаға. Чесноктарымызды, сарымсағымызды 4 штук, 5 штук әр банкаға тастап шығамыз. Укроптың өзін саламыз. Укроптың басын жаңа алдында салдым. Енді укроптың өзін турап салып жібереміз қыздар. Енді огурцыларымызды жақсылап, тығыздап тақтайтын боламыз ішіне. Өте тамаша огурцы болып шығады қыздар. Менің каналыма тіркеліп, менің дамуыма үлестеріңізді қосып кетіңіздер. Болгарскиларымызды саламыз, шетіне кусоктап. Қаласаңыз астына салып жіберің. Мен әдемілігі үшін банканың шетіне салам қыздар. Көрінісі әдем болып тұрады, соның үшін шеттеріне саламын. Міне дәл осылай нығыздап, жақсылап саласыңдар. Менің банкаларым атпайды, қыздар, қорықпай жауа беріңіздер. Бірақ ішіне салатын салмалардың барлығын жақсылап жуып дайындап алыңыздар. Дәл осылай барлығын салып шығамыз қыздар. Үстіне қайнап тұрған суымызды құятын боламыз. Бірінші қайнаған суымыз міне қыздар. Дәл осылай барлығын құйып шығамыз. Бұл қияр, қыстық қиярымызға мен тұзбен жаптым. Менің каналыма кіріп, қант қосып та жабатындары бар қыздар. Әр түрлі жапқандарымның әр несін, видеосын каналыма кіріп қарасаңыздар болады қыздар. Міне бірінші суымызды құйып, 20 минутқа қалдырып қоямыз. Ішіндегі микробтары өледі, воздухтары шығады огурцидың ішіндегі қыздар. 20 минуттан кейін осылай құйып алып, осы суды қайнататын болып, қайтадан құямыз қыздар. Міне дәл осылай суын сырқып, қайнатамыз осы суды. Өте тамаша қытырлақ қияр болып шығады. Менімен қыздар жауып көріңіздер. Міне суды отқа қойып, қайнатуын күтеміз. Су қайнағасын, дәл осылай қайнағанда қайтадан осы суы жарайды қыздар екінші құюына. Дәл осылай барлығын жақсылап құйып, банканың бетіне дейін қиярдың бәрі тиіп тұру керек суға қыздар. Қияр деген міншіл болады қыздар. Атыдо барлығын внимательно істемесеңіз, ол бұзылып кетеді. Міне дәл осылай бетіне дейін су құямыз. Міне бірінші суымызды 20 минутқа қойғасын, міне төгіп тастаймыз, ол судың қажеті жоқ енді. Үшінші суымызды таза су құйып, уксусын тамызып, жауып тастаймыз тұзын салып.
Барлығын осылай төгіп аламыз. Енді тұзын салып шығамыз. 2 литрға 2 ас қасық тұз саламыз. Егер 1 литрлік болса 1 ас қасық тұз саламыз, қыздар. 3 литрлік банкі жапсаңдар, 3 ас қасық саласыңдар. Мен 2 литрлікқа жапқандықтан 2 ас қасық салдым. Енді суымызды құйып, қайнап тұрған суымызды таза су құямыз. Үшіншісінде, қыздар, дәл осылай қайнаған таза суымызды үшінші жабуымызға дайындап құямыз. Қыздар, менімен бірге жауып көріңдер. Өте тамаша соленый болып шығады. Міне барлығына осылай құйып болып, уксусымызды тамызып, міне қарап алыңдар, қыздар. 1 чай қасық толтырмай құясыңдар. Дәл осылай енді жауып тастаймыз. Қытырлақ огурцы өте тамаша, қыздар. Менімен жауып көріңдер. Міне. Өте тамаша болып шықты. Капуста салған огурцыларымды да жауып каналымда жүктеп қойдым, қыздар. Барлығын қарасаңыз болады, қайтып жабылатындарын. Менің каналыма тіркеліп, менің дамуыма үлестеріңді қосып кетіңдер, қыздар. Барлық қыстық тағамдардың, қысқа дайындық тағамдардың барлығының рецептін салып қойыппын. Менің каналымнан көре аласыңдар. Міне өте тамаша огурцы жаптық, қыздар. Міне. Менде 10 килограмм огурцыдан 11 банкі 2 литрлік огурцы шықты. Қыздар, менің каналыма тіркеліп, менің дамуыма үлестеріңді қосып кетіңдер. Іздеген рецептеріңіздің барлығын таба аласыңдар. Өте тамаша болып шықты, қыздар, міне. Ас болсын, қыздар, менімен жасап көріңдер.